Әкімдердің дәстүрлі есеп беру эстафетасын шахар басшысы Абат Шыныбеков жалғады. Орал қаласының әкімі 2020 жылы атқарылған жұмыстарды жіпке тізіп, тұрғындарды толғандырған мәселелерді шешудің оңтайлы жолын ұсынды. Өткен жылдары атқамінерлер жұртшылықпен жүздесіп, адам лық толы өтетін жиын бойыл онлайн форматқа осып, әкім экран арқылы есеп берді. Абат Абайұлы бұйыл қала ішінде қатынайтын 100 автобус жаңартылады деп жақсы жаңалықпен сүйіншіледі. Және тұрғын үй мәселесін шешу үшін 10 қабатты үйдің құрылысы басталатынын жеткізді. Жер кезегінде тұрған азаматтарға жер телімдерін бұйыл беруді жоспарлап отырғанын мәлімдеді. Әкім есебінде көтерілген өзекті мәселелер турасында толығырақ арна тілшісі тарқатып берсін. Орал қаласының әкімі Абат Шыныбеков тұрғындар алдында онлайн есеп берді. Бұрында офлайн форматта өтетін жиындар 3-4 сағатқа ұласса, бұл жиын қысқалығымен есте қалмақ. Сонымен әкімнің тұрғындарды толғандырған сауалдарды шешу үшін қалай жұмыстанғысы келетіне тоқталса, әрине азаматтарды бірінші кезекте баспана мәселесі толғандырады. Қазіргі таңда тұрғын үй кезегінде 21 мың адам тұр. Жыл санап түрлі санат бойынша кезекте тұрған азаматтардың санын қысқа арту үшін бұйыл 10 көп қабатты тұрғын үй салынбақ. 2-3 тұрғын үй осы тұрғын үй кезегінде тұрған азаматтар мен тұрғын үйге мұқтаж азаматтарға бөлінетін болады. Оның біреуі арендалық тұрғын үй. Зашаған кентінде қалған екеуі солтүстік шығыс аумақта біздің. Ол жалғыз үйлері апат деп танылған тұрғындарға салынып атқан үйлерді жылдың аяғына шейін пайдалануға беріп, кезек бойынша беретін боламыз. Қала көшелеріне қатынайтын автобустардың жағдайы сын көтермейді. Ақпанның саршұнақ аязында жиі бұзылып, азаматтар аялдамада қатып семіп тұрады. Биыл 100 автобус жаңартылмақ. Әкім бұл үшін субсидияның көлемін арттырамыз дейді. Қазіргі таңда соның барын толыққанды күнделікті рейске шығуға қамтамасыз ете алмай отыр. Сондықтан да биылғы жылы егер біздің тарапымыздан автобус тасымалдаушыларына берілетін субсидия көлемін көбейту арқылы жолаушы тасымалын айналысатын мекемелердің тарапынан қазірдің өзінде келісімге келіп отырмыз. 100-ге жуық автобустарды аламыз деген жоспарымыз бар. Оралдықтар үшін ауыз су мәселесі өзекті болып отыр. Аптап ыстықта вирус өршіп тұрған шақта тұрғындар ауыз суды үнемдеп, үйдегі барлық бос ыдысқа су жинап күнелткені есімізде. В этом году да проблема обеспечения питьевой. Қалалық әкімдік пен құзырлы мекемелер бірлесе отырып, судың аз мөлшерін беріп отырған 18 ұңғымаға қалпына келтіру жұмыстары жасалып, жаңадан 6 ұңғыма жасау үшін жобалық сметалық құжаттама дайындалады. Және камен топтық су құбырын жаңартуға құжат жасақталады. Осы нысан Зашаған кенті мен Ақжайық шағын ауданын сумен қамтамасыз етпек. Тұрғындар әкім Шыныбековке сұрақтарын жолдады. Азаматтарды автобустардың сирек қатынайтыны, мектеп пен жол салусынды мәселелерін көтерді. Судың қысымына да шағымданғандар болды. Бортаулықтар жыл санап тұрғындардың саны артып келе жатқандықтан баламызды оқытатын мектеп қашан салынады деп сауалдарын жолдады. На строительство пристроя. Бортау ауданында орналасқан 18 мектептің қосымша ғимараты салу үшін жобалық сметалық құжаттама дайындалды. Қазіргі таңда құзырлы мекеме құрылыс жұмыстарын бастау үшін конкурс жариялады. Биыл құрылыс басталады. Ал Бортаудың ішкі жолдарында келетін болсақ, тұрғын үй шаруашылығы бөлімі жол салу үшін жобалық сметалық құжаттарды дайындау конкурсын жариялады. Жолдың жалпы ұзындығы 4 шақырымды құрайды. Жиынды қорытындылаған облыс әкімі Абат Шыныбековке бірнеше тапсырма жүктеді. Аймақ басшысы жер телімдері саласын толыққанды электронды форматқа көшіріп, аяқтау керектігін кесіп айтты. Және қазіргі кезде белең алған жеке үйдің жерін сатып алып, орнына көп қабатты үй салу мәселесінде алға тартып, архитектураны қадағалауды еске салды. Және тазалық мәселесіне де тоқталып өтті. Наурызға дейін тиісті мекемелер айналасын жинастырулары керек. Ажар Хамитова, Нұрлан Құнашев, Рустам Жұмашев, ТДК-ға екі телеарнасы.